Атырауға Қазақстан Республикасы оқу ағарту министрі Ғани Бейсенбаев іссапармен келді. Министр тасқыннан зардап шеккендерге арналған эвакуациялық пункттар алып, өңірде тасқындың алдын алу мақсатында жүргізіліп жатқан жұмыстармен танысты. Сонымен қатар Махамбет ауданына барып, мұғалімдермен кездесіп, жайық жағалауын нығайтуға бірге бөгет соқты. Тақырыпта Ақмарал Бейсенбай тарқатсын. Оқу-ағарту министрі Ғани Бейсенбаев алдымен эвакуациялық пункттегі тасқын судан зардап шеккен жылойлықтармен кездесті. Сондай-ақ министр 200-ден астам белсенді жұмыс атқарып жатқан еркін қала екі мекен жайында жағалау бекту жұмыстармен танысып, мұндағы педагогтармен бірге қаптарға топырақ толтырды. Бүгінгі күні республика бойынша мына су тасқынына қатысты бүкіл елдің жасап жатқан жұмысына біздің педагог қауымдастығы да толыққанды атсалысып, 30 мыңға жуық біздің білім саласының қызметкерлері апаттың алдын алуға қатысты өздерінің үлкен үлестерін қосып жатыр. Оның ішінде Атырау өңірінің алар орны өте ерекше. Мен Атырау өңірінің ұстаздары өз еріктеріменен сабақтан кейін осы қолдауға қатысуға ниет білдіргендерін естіп, бірденен Атырау қаласына өзім сапарымды жоспарлап келіп отырмын. Ондағы басты мақсатым біздің ұстаздарды қолдау, министрліктің ұстаздармен бір екендігін және қолға күрек алып, осы мына судың тасқынына жол бермеуге өзімнің ұстаздармен бірге бүгін атсалысып жатырмын. Министрдің Атырауға келудегі мақсаты білім беру ұйымдарының қызметкерлерін қолдап қана қоймай, балалардың қауіпсіздігімен және онлайн сабақтың қалай жүргізіліп жатқанымен танысты. Айта кетейік, қазіргі уақытта тасқын суды алдын алу жұмыстарына 26 мың білім саласының қызметкері жұмылдырылып отыр. Біз елмен біргеміз, халықпен біргеміз. Балалардың қауіпсіздігі де өте маңызды. Бүгін мен қосымша балалардың мынау онлайн сабақтары қалай өтіп жатқандығы тұрғысынан қандай қиындықтар бар, қандай біздің тараптан қолдау қажет екендігін әкімшілікпен бірге ақылдасып, осы мәселелерді оңтайлы шешу бағытында біз біраз шаруаларды талқыладық. Және министрліктің үнемі оқушылар да, мұғалімдер де үнемі назарында болады. Ғани Бейсенбаев тек атыраулықтармен ғана емес, Махамбет ауданының тұрғындарымен де кездесті. Алдымен аудандағы Төленов атындағы мектеп гимназияда орналасқан эвакуация пунктін аралап, мұғалімдерді алаңдамауға шақырды. Батырдың ұрпақсыздар, батыр болыңыздар, қорықпаңыздар, шынайсыздар. Мемлекет басшысы тікелей бақылап отырыз, президентіміз. Күнде барлық мәселе қаралып отыр. Бүгін сағат 4-те президент жиналыс жасайды, штабтың отырысы болады. Кеше үкімет басшысы Олжас Абайұлы жиналыс өткізді. Министрліктің де өзінің штабы бар. Біз де күнделікті қарап отырмыз. Енді біздің негізгі міндетіміз балалардың, мұғалімдердің амандығы. Мен келіп отырғаным, сіздер қалайсыздар, маған сол өте маңызды. Менің мұғалімдерім маңызды, ұстаздарым, осы білім саласының қызметкерлері. Әрі қарай министр Махамбет ауданындағы жайық жағалауына барып, тасқынға қарсы жүргізіліп жатқан жұмыс барысымен танысты. Біз дәл қазір Махамбет ауданындағы жайықтың жағасында тұрмыз. Бұл жерде білім беру ұйымдарының қызметкерлері және тұрғындар бірігіп, тасқынға қарсы жұмыстар жүргізуде. Бұл жұмыстар, дайындық жұмыстары жалпы бір апта бұрын басталған. Осы уақыттың ішінде 3,5 дана қапшық қапталып дайындалған. Жалпы аудан бойынша 3,5 ерікті жұмылдырылған, сондай-ақ Маңғыстау облысынан 350 сарбаз көмекке келген. Мен өзім осы жағалауда тұрады. Міне, екі адымнан кейін біздің мектеп, ол жайықтың жағасында орналасқан, ол мектеп Оңай Шонаев атындағы орта мектеп, 50 жылдық тарихы бар. Бір жағынан ол мектепте оқып жатқан 600 балаға, ондағы 100 қызметкерге пайдамыз тисін деп, мына жерден көшелердің барлығында осы біздің ауыл, аймақ, ауыл үшін, жер үшін, ата мекен ел үшін дейді ғой. Сондықтан жұмыла көтерген жүк жеңіл. Шындығымен де біргеміз. Елбасына күн туғанда ауыз біршілігіміз осылдай да көрінеді ғой. Министрдің өзі келгенде тіпті шексіз қуаныштымыз, арамызға келді. Біздің қал жағдайымызды көтеріп, біліп, сұрап, бұл бізге үлкен мәртебе болып тұр. Ғани Бейсенбаев жұмыс сапарын Маңғыстау облысында жалғастырады. Онда ол эвакуацияланған жылойлықтармен кездеседі деп жоспарлануда. Ақмарал Бейсенбаева, Қуаныш Бекбергенұлы, жаңалық қызметі.